Бүгін Сенат сайлауының ресми қорытындысы жарияланады. Кеше түске дейін барлық облыс орталықтары мен Астана және Алматы қалаларында парламенттің жоғарғы палатасына депутаттар сайланды. Соның бірі Шығыс Қазақстанда заңға сәйкес таңғы сағат 9-дан сайлаушылар тіркеуден өтті. Бұдан соң олардың бірлескен отырысы болды. Ал сағат 11-ден дауыс беру басталды. Тіркелген екі үміткердің қайсысы Сенат депутаты болатынын жергілікті мәслихаттың 308 депутаты анықтады. Саяси науқанның өту барысын Ресейдің Алтай өлкесінен арнайы келген екі байқаушы жіті қадағалады. Отырды. Олардың айтуынша ешқандай заң бұзушылық болған жоқ. Орталық сайлау комиссиясы бізге алдын ала осы саяси науқанға қатысты барлық нормативтік құжаттарды жіберген болатын. Біз оларды түгел оқып қарап шықтық. Бүгін міне сайлаудың өтуін бақылап отырмыз. Ешқандай заң бұзушылық болған жоқ. Бәрі жақсы өтті дегім келеді.